Құс баптау, тазы өсіру, саяшылықпен айналысу бүгінгі таңда ұмыт болып барады. Онымен айналысатындардың саны саусақпен санарлықтай ғана. Бүгінгі кейіпкеріміз қазақтың ұлттық салт-дәстүрін жаңғыртып қана қоймай, ата кәсіпті жалғастырып жүрген жандардың бірі. О, міне, налар бірдеңен сезіп тұрған сияқты, ән жақта. Қоян шықты ма? Соған көрейіп, кел, көксерек. Қайда, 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 қайда. Жүгіртсе желмен жарысып, аңға салса аузын майлаған құмай тазыларды кейіпкеріміз Ораз қалдырып, Өскемен қаласынан арнай алдырған. Саятшылыққа жаны құмар ол ауыл жастарында бұл кәсіпке баулып келеді. Дегенмен тазыны іздеп табу, оны тіркеу мен құжат алуда біраз кедергілер барын айтады. Қолдау болса, дұрыс болар еді үкімет жағынан басып, біз сияқты. Тазын дамытып, жүрген жігіттер бар. Солардың бәрінің бір проблемасы осы ғой ма? Құжаттандыру керек қартазыларды. Мынау екеуім мен енді қолымнан келгенше Астанаға дейін апарып құжаттарын жасаттым. Ол біраз шығын енді. Содан кейін кішкене азайтуға тура келді. Бұның азығы бар, күтімі бар, уақыты бар деген сияқты. Көкшетау неге дейін апарамыз ғой? Ол енді Петропавлда сондай көрме ашып деген сияқты өткізіп тазылардың тазылардың көрмесін өткізіп мында қарапайым кісілер бара алмайды ғой ана жаққа. Бүгінде 20-ға жуық жылқысы бар кейіпкеріміз арасынан мықтыларын таңдап алып аңға шығады. Ал жорықтағы сенімді серіктері осы тазылар. Бала кезімнен сол мектепте оқып жүрген кезімізде атамыз мал бағып жүргенде бізде барып отырғызып қояды ғой, содан кетеді ғой бәрі. Біз бес ағайынды үлкен ағамыз енді Қазақстан суретшілерінің одағының мүшесі, ағаш оюмен де айналысады. Ол інілерім осында тұратын Болатбектер, олар да ағаш оюмен айналысады. Манарбек деген ағам бар, ол қара шаңырақ ұстап отырып осындай жылқысы бар, соны бағамыз екеміз. Ал ағаштан астау жасап жатқан мына шебер кейіпкеріміздің інісі Болат Қалдыров. Теріскей халқының көбі ұлттық нақыштар жасалған осындай сапалы бұйымдарды осы кісінің қолынан алуға тырысады екен. Ағаларым бәрі осымен айналысады. Олар 91-ші жылдан бастап істеп келе жатыр осы бағытта. Сосын мен де арасында кішкентай болғанда соларға барып қарап анандай шлифовать етіп беретінді. Сосын өзім де анандай жай нәрселер істейтін да, скульптура кішкентай. Содан басталды, сосын әскер, колледж оқып, сосын неге бардым, үкімет жұмысына барып, үш жыл сонда істеп, сосын оны тастап ағашқа келдім. Болатбек шебердің айтуынша басында тапсырыстар аз болыпты, бірақ бұған еш мойымай ісін жалғастыра берген. Енді міне еңбегінің жемісін көріп отыр. Жұрт оның жасаған әр бұйымын Болатбектің бренді деп атайды екен. Міне мұнда 5-10 адамға шақталған астаулар тұр. Олар әзірге жартылай ғана дайын. Шебердің айтуы бойынша бұның сыртына арнайы лак, ал ішіне жылқының майы жағылады. Неге жылқының майы деген сұрақ туындауы мүмкін? Өйткені ол таза табиғи өнім. Адам астан дәм татқан кезде оның ағзасына зиянды заттар түспейді екен. Ағайындылар алдағы уақытта кәсіптерін ілгерілетуді көздейді. Үлкені Ораз Қалдыров жылқы және тазы санын арттыруда. Ал інісі Болат шебер ұстаханасын кеңейтіп, ауыл жастарын осы кәсіпке баулуды жоспарлап отыр.